Sherlock, dostum. Осы сіз әңгімелеріңіз айтқанда келтіретін мысалдарыңыз тура келеді. Теңеулеріңізді де дөп басып айтасыз. Мұны қалай түсінуге болады? Қалай түсінуге болады дейсіз бе? Себебі адамның кейбірі айуанмен ұқсас келеді. Сондықтан болар. Адамның бәрін айуанға теңеп, артықтау көткен жоқсыз ба? Жоқ. Мен сізге кейбірі дедім ғой. Айуандардың өміріне үңілсек, мысалға аң патшасы арыстан. Қартайып денесінен әлгеткенде, оның үйіріне жастар келіп елгетеді. Ол әрине табиғаттың заңы емес пе? Дүниеге келеді, есейеді, қартаяды. Кәдімгі адам өмірі секілді ғой. Жоқ. Ол жағы түсінікті ғой. Алайда сол келген жаңа қожайын өзінен емес, күшіктерін түгелімен қырып тастайды емес пе? Өзінің ұрпағымен қожайын болады. Ал қаны бөлек тұқымды қаламай, өздері секілді аңның бір түрі бола тұра аяушылық танытпайды. Сіздің мына сұрағыңыз менің ойыма баяғы өткен бір әңгімені салып отыр. Алматы облысы Жамбыл ауданы, Мәтібұлақ ауылы. Осы ауыл маңындағы бандит сай деп аталатын жайылымда бірнеше шаруашылықтардың қыстақтары бар еді. Мал жан ұстаған шаруашылықта малшылар қызмет етеді. 2011 жылы ақпан айында сол ауылға қарайтын учаскелік инспектордың біріне белгісіз біреу хабарласып, сол қыстақтың бірінде бір қылмыстың орын алғандығы жайында ақпаратты баяндап береді. 2011 жылдың ақпан айының аяғында Жамбыл аудандық ішкі істер бөліміне домалақ арыз дейді ғой, бұл айтқан кезде белгісіз адамнан хабарлама түседі. Жаңағы 102 телефон арқылы. Что Жамбыл ауданы Таңбалы тас ауылына қарасты Адгон учаскесіндегі қашарда бір қашар иесі жас кәмелетке толмаған жас өспірім баланы ұрып өлтіріп, жерге көміп, моласын жасырып тастады деген хабарлама түседі. Кейіннен тағы да бір мәлімет түсті. Жаңағыдай анонимді звонок болып. Одан кейін уже тексеріп бастаған кезде жаңағы шешесі айтып, балам болған еді, өйтті-бүйтті деп, жаңағы куәлерді сұраған кездері, жаңағы шынымен де баланың қайтыс болғанын, баланың жатқан жерін жаңағы малшысы көрсетіп, сол жерде қазып алу кезінде жаңағы кішкентай баланың мәйіті табылды. Жас қыздың табылған мәйітіне дереу медициналық сараптама жүргізіледі. Ал ол қыздың анасы мен сол қыстақтағы малшылардың барлығы түгелімен сұрақтың астына алынады. Қалай дегенмен де 4 жасар сәбидің неден көз жұмғанын дәлелдейтін сот медициналық сараптаманың қорытындысы ең басты құжат болатын. Алғаш ақпарат алу кезінде сол қыстақтағы оқиғаны көрген адамның бәрі бір ауыздан ол сәбиді талма ауруынан көз жұмды деген болатын. Ал жеке-жеке сұрақтың астына алынғанда берілген жауаптардың барлығы бірдей болып шықпай, тергеушілердің күдігі қоюлана түседі. Осы хабарлама түсуіне байланысты Жамбыл аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлерінің тексеру жұмыстары жүргізіліп, соның нәтижесінде жаңа жоғарыда мен айтқан қашардан бір где-то 100 метр жерде ашық алаңда қолдан жасалған бейіт деп айтуға болады. Жаңағы үстінен мал өткен жерлер тапталған, бірақ сол жерден жаңағы бейіт табылады. Ол бейітті қазу барысында бір тереңдігі 1,5 метр жерден жас өспірім баланың денесі шығады, мәйіті шығады. Жатқаны шүпірекке оралған кішкентай қыз бала болып шығады. Содан анықтау барысында жасы енді шамамен 4-5 жастар арасында. Айбекінің аманда кішкентай қыз өлімі жайындағы ақпарат лезде тарап, тергеушілер мұқият жұмыстарын күшейте түседі. Олардың іздегені шындық еді. Жәбірленушінің анасы осы қыстақта жалданып, малшыларға жақында ғана тамақ істейтін аспазшы болып жұмысқа орналасқандығы белгілі болды. Жамбыл ауданында бір сайларда өзінің жеке шаруашылығы бар, мал бағады.
сол бір малшысы болады. Соған енді қасына көмек болатындай жаңағы әйел адам іздейді бұл. Сөйтіп мына жәбірленушінің анасы тап болады, ол анасы екі баласымен ажырасқан әйел. Сөйтіп жаңағы өзінің қашарына апарып, сол жерде енді өзінің де жаңағы енді ой болған ана екінші малшымен бастарын қосам дегендей екі баласымен. Бірақ бұлар жараспаса керек бір-бірімен, бір сол бөлек-бөлек қызметін істеген. Негізі шақырған кездері ана әйелді тамақ пісіресің деп шақырады. Үйдегі қарайсың, тамақ пісіресің деп соған жұмысқа алады. Жұмысқа алғанда енді кішкене бір жалақысын беріп тұрам, сол жерде тұрасыңдар деп келіседі. Кейіннен бара келе ол тек тамақ емес, жаңағы еркек малшы жылқыларын бақса, мынау қойларын бағып сол жерде жүрген. Екі қызы бар келіншек осы жұмысқа дәл сол балаларын асырап жеткізу үшін де кірген болатын. Қайтыс болған сол екі қыздың бірі әрі кенжесі болатын. Қайтыс болған баланың расымен талма ауруы бар ма? Болмаса басқа себеп болды ма? Егер басқа себеп болған жағдайда бұл өзге біреудің қолымен келген қылмыс қой. Алайда кім? Анасы ма? Әлде малшылар ма? Бұл тізімдегілердің қатарына шаруашылық қожайыны 1972 жылы туылған Қайыров Бақытжан Құрманбекұлы да кірген болатын. Шешесі анықталады ол жаңағы қайтыс мәйіттің. Қасым ханова деген азаматша, Қазақстан Республикасының азаматшасы. Жаңағы ол өзі растап айтады, что осы қызын, жас өспірім қызын қашар иесі Қайыров Бақытжан деген кісі ұрып, өлтіріп, содан кейін жерлеткізіп, соның шешесінен қолхат алыпты. Қыз талма ауруымен ауырғандықтан қайтыс болды. Содан кейін ешқай жаққа хабарламай, тиісті не медициналық мекемелерге, не полиция жаңағы құзыреттеріне хабарламай, осылай жаңағы жерлеп тастағанбыз деп соны анықтады. Күнделікті өзіне көрсетіліп жүрген қорлықтан қорыққан келіншек болған жағдайды құзырлы органдарға хабарлауға жүрексініп, екінші баласының болашағын ойлап бұғып қалады. Қожайынның қатыгездігі бұл келіншек емес, басқа да қызметкерлер де түгел білетін. Алайда ешқайсысы ол жайында хабарлауды жөн санамаған. Алда жалда ондай ақпарат кетсе, жұмыссыз қалатындары белгілі. Бірақ та кішкене қыздың өлімінен кейін кім болса да бұдан әрі жасыруды жөн санамайды. Жасырын болса да жасалған қылмысты жария қылады. Тексерумен жаңа Қайыровтан сұрақ алу барысында бұл өзінің кінәсін толық мойындап, осы қызды ұрып, абайсызда ұрғандықтан шалқасынан түсіп, жаңағы шүйдесімен дейді ғой, жерге құлап, содан қайтыс болды. Содан кейін ешқайда хабарламай, осы өз шешесі ешқандай қарсылығы жоқ болғандықтан, және жерлеп осылай мәйітін жаңағы қолдан жасалғанын мойындаған болатын. Үлкені енді кішкене енді есі барлау болса керек, айтқанын тыңдайды, немесе қорқады айтқанынан. Анау кіші қыз еркелеу болды ма, немесе өзінің жасына байланысты түсініспеушілік болды ма, ананың айтқаны онша тыңдамайды. Айтқанда да енді өзінің түсіндіргені бойынша. Мынау барып тұрған айуандық қой. Кіп кішкене қызда несі бар? Тәрбиелеп алатындай өз баласы да емес. Біле білсеңіз, барлық билік, байлық бәрі адамды түзу жолдан тайдырады. Өзінен басқаларға төбесінен қарап, өзгелерді кем санап, тіпті кейбірі өздерін құдайдай санайды. Жоқ, басыну, ұру, тіпті темекінің шоғын басу. Ана баланың кінәсі не дейді? Балалықпен тыңдамаған болар. Кенжелікпен еркелеген болар. Анасы да бұғып қалды. Егер кім біледі, жасырын хабарлама түспегенде бұл қылмыс та ашылмас еді. Ана келіншек баласына жанашымай бұғып қалған жоқ. Ол керісінше басқа баласын қорғаштап үндемей қалды. Кім біледі, бәлкім арыстанша ақырған қожайын тұқымын тұздай құртар ма еді.
Ал жасырын хабар берген кім екен? Кім болса да әділетсіздікке тіке қарап тұра алмайтын біреу болды. Тергеушілер мәйіт табылғасын жасырын хабар берген жанға шүйіле қойған жоқ. Тергеу амалдарын жүргізіп, оқиғаның желісі қалай болғанына көз жеткізді. Күдікті азамат өзіне қойылған сұрақтарға берген жауабынан қылмыскер болып шыға келеді. Алайда оған себеп не? Жас баланың еркелігін көтер алмады десе, өзінің де үйінде өсіріп отырған балалары бар. От басы бар, әйелі бар, екі баласы бар. Енді сот отырысында да туысқандары сұралды. Сол кездері балдарына деген көзқарасы мүлдем басқа, кәдімгідей жақсы әке балдарына жақсы қарайды, әйеліне ешқандай ауыр сөзі жоқ, балдарына да ауыр сөзі жоқ, боғауызы жоқ. Ну, ешқандай кәдімгі жақсы әке десе де болады. Салмақты айрандай үйіп отырған отбасының отағасын туыстары қалай дегенмен де бұл қылмысқа қатысты емес деп әртүрлі сылтаулар айтып, мойнына түскен құрықтан құтқарып алу амалдарын қарастырды. Тергеу кезінде тіпті оның туысқандары өз үстіне жауап бере алмайды деген, денсаулығында сырқат бар деген анықтамаларды да жинап әлекке түсті. Туысқандары бір анықтамалар ұсынды сотқа, яғни ұсынғанда да жаңағы бұның тұқым қуалаушылық ауруы бар деп, өзі жағынан да, нағашылар жағынан да ауру адамдар болды деп, жақын туыстарынан ауру адамдар болды деп, солардың анықтамалары, енді соның әсері тиді дегенде етіп, енді шынымен де сондай әсер тисе керек, енді себебі бірнеше сараптама оның деген психикалық жағдайын анықталмай отырды. Ну, кейіне қарай енді ең соңғы сараптама бойынша енді ақыл есі дұрыс, жауапқа қабілетті деп қорытынды жасап, сонымен ол жауапқа тартылды. Қалай болғанмен кішкене қыздың азапталып өлтірілгені дәлелденді. Соншалықты қатыгездік танытқан қылмыскердің бұған неге барды деген сауал тергеушілердің көкейінде тұрды. Кеп кішкене қыздың денесінде қорлықтың белгілері анық байқалып тұрды. Мәйітке, табылған мәйітке сот медициналық сараптама тағайындалып, ол сараптаманың нәтижесінде мәйіттің зорлық өлім белгілерінен қайтыс болғаны анықталды. Оған негіз болған жаңағы бас ми жарақаты, сонымен қатар қосымша жаңа мәйіттің денесіне қарау сарапшының қарауында темекінің күйдірілген іздері табылды. Қолында жаңағы кейбір денесінің бөліктерінде сонымен жаңағы ручкамен жаңа биш деп жазып қойған, биш деген сөз сондаймен қаламсаппен кәдімгідей жазылған, басының артына жазып қойыпты, сондайлар табылып анықталып. Мамасы сот отырысында айтты, жаңағы темекінің қалдығын қолына өшіреді, ыстық жаңағы қайнаған суға кесеге қойып, ішіне нан турап береді екен, осыны тез жемесең итке беріп жіберем деп. Енді бала қарны ашып болғаннан кейін жей алмайды, неғылады, жылайды, жыласа түн ішінде тұрғызып қояды дейді бұрышқа. Құр тұрғызып еді, қолыңды көтеріп тұр дейді, тағы бір бәле қылып тұр дейді, ұрып жібереді, жалаңаяқ далаға шығарып жібереді қыста, тауда. Сондай етіп қорлық жасаған ана балаға. Зерттеу барысында түрлі-түрлі жарақаттар табылды, жаңағы жақын арада болған, бұрын болып кеткен, жаңағы жазылып кеткен тыртықтардың, жаңағы мен айтып кеттім, темекіні саусағына өшірген деген, солардың іздері табылды. Сол кездері сараптамада жоққа шығарған жоқ, жаңағы нелері күйген заттар ол темекіден болуы мүмкін деп. Негізгі өлімнің себебі жаңа бас сүйегінің жарылып, ми шайқалғанның әсерінен болды деп негізгі қорытынды солай болды. Және енді нелер куә шешесі, мен енді есімдегісі, сол шешесі айтып еді, сол жаңа ғана баламды қорлайды, үйтеді бүйтеді, ұрады соғады деп. Сол кездері маңдайына бич деп жазу жазып қойған екен, жазды деп айтқан. Сол эксгумация жасау барысында шынымен де жаңағы кішкентай мәйіттің маңдайында жаңағы көк сиямен, ручкамен бич деген жазу жазылып тұрған болып шықты. Қылмыскер құрықталып, басшылары қолға түскенде өзге жұмысшылар да жауаптарын өзгертіп, болған жайттың барлығын
тәмпіштеп баяндап берді. Келіншекпен еріп келген екі бүлдіршін қыздың кенжесі алғашқы күннен қожайынға ұнамай қалса керек. Өзін қожайын сезініп жүрген жігітке бұл да ерсі көрінген. Сіздің осы сәрекетіңізге не себеп болды осы жас балаға деген кезде? Жас баланың мінезі дейді. Ол бұл енді негізі өзінің жауабында ол қызды өзімнің баламдай көргем дейді. Жаңағы шешесін әйел ретінде жаңағы қосылған екеу азаматтық некеде тұрған. Сонымен қатар екі баласы бар екен. Жаңағы Қасымқа, азаматша Қасымханованың біреуі үлкенірек, енді 9 жаста. Сонда мына қызы тіл алмайтын дейді, қырсық болатын дейді жаңағындай. Барып тәрбиеге салсам тәрбиеге көнбейді. Осылай тамағын ішпейді, киім кимейді, ойнап кетеді. Енді түсінетін шығарсыздар, ол қашар ғой жаңағы далада, ол ішқандай жаңағы ауылдан алыстау жерлеу, транспорт жоқ, байланыс енді былай айтқан кезде кейде ұстайды, кейде ұстамайды. Сол көбінесе сол мал бағып сол жерде отырғандықтан енді жаңағындай сондай әрекеттер тәрбиеге салдым өзім, бірақ тәрбиенің нәтижесі бермеді. Содан жаңағы қызды осылай бір тіл алып не бұтына жіберіп қойыпты дейді. Соған ұрсып едім, қашып кетіп тіл алмай жаңағы, ну енді не дейді, ана зәрін езіп жаңағындай бүйткеннен кейін бір ұрықпа бердім, басымен құлатта, содан қайтыс болып кетті деп. Оның шешесі де біледі деп сөйтіп Қасымхановаға сілтеген. Содан кейін Қасымханова екеуі бұлар келісіп жаңағы қолхат жазып алып, что егер біреулер тексеру жүргізіп жатса, онда осындай хабарлама береміз деп, мынаны көрсетеміз деп, аурудан қайтыс болды деп, талма аурудан деп сөйтіп тәжірибе келді. Кейін шындық ашылғаннан кейін, иә, ол тиісті қайрыққа қарсы тиісті жауаптарын берді. Ал енді оған дейін біз мысалы полиция қызметкерлері келіп алса, ол ешқандай ешқайда мүмкіншілігі болса да, мысалға қашып кетуге мүмкіншілігі болып, или немесе ұялы телефон сұрап басқа адамдардан мысалға хабарлауға ол ешқандай әрекет жасамаған. Денесіне келтірілген жарақат пен басынан алынған қатты соққы бүлдіршіннің өмірін қиды. Қорқынышты қылмысқа барған жігітке сот өзінің қатаң шешімін шығарды. Шешесінің айтуына қарағанда қызымды далаға шығарып қойған екен суық кезде, содан кейін мен деген ұрысып едім, ана баланы екі аяғынан ұстатты да айналдырып айналдырып лақтырып жіберді. Сол кездері ана жерде енді үйінің алдында бетон жаңағы бетоннан жасалған тротуар ма, соған құлапты басымен. Сол жерде тұрмай қалды деді балам. Сол басынан көтеріп не қылған кезде қарасақ уже қайтыс болып кеткен екен. Сөйтіп үйге алып келіп үстінде киімдерін отқа салып жағып жіберген, енді ешкім білмесін деп. Кейіннен ана шешесін қорқытып қолхат алып алыпты, эпилепсиядан қайтыс болды деп. Ешкімге ешқандай кінәм жоқ, балам эпилепсиямен ауыратын еді, содан өліп қалды деп жаздырып алған бір жапырақ қағаз. Сөйтіп барып мәйітті көмгенде, көмгеннен кейін малшысына айтқан, ертең соның үстінен қойды ары бері айдап өт, жаңадан қазылған жер білінбесін деп. Сол анау малшы енді соның айтқанын істеп, ертесіне сол малды деген сол бала жатқан жерін ары бері айдап өтіп, жаңағы өзінің қылмыс іздерін жасыруға әрекет жасаған енді. Қайыровтың әрекеті қылмыстық кодексінің, бұрынғы қылмыстық кодексінің 107-ші бабымен, 104-ші бабымен және 96-ші бабтың 2-ші бөлімімен кінәлі деп табылды. Сол баптардың барлық баптарымен кінәлі болып табылып, олардың жиынтығы бойынша түпкілікті оған 16 жыл бас бостандығынан жазасы тағайындалды. Иә, қыршыннан қиылған өмір. Сұрауы іздеушісі мен қорғаушысы жоқ деп басынған анау азамат өзін арыстандай сезініп кеткен болды ғой. Жер бетіндегі пенденің бәрі аңға айнала берсе, адам деген болмысымыз қайда қалады? Ашу мен ызаны сабырға жеңдірмесе, жігіттігі қайда қалды? Бұл меніңше осал адам. Осал деймісіз? Мен керісінше қатал дейтін едім. Кіп кішкентай балғынға күші жеткеннің бәрі қатал адам емес. Ол тек өзінің тәрбиесін сіңіре алмады, айтқанына көндіре алмаған өзінің осалдығы. Дегенмен адамның айуанға айналуына бір-ақ қадам дейсіз ғой.
заман не болып барады десеңізші? Заман өзгермейді. Тек цифрлар өзгергені болмаса. Ал адамның айуандығына не себеп деген сауал маған бүгінде маза берер емес. Заман озған сайын адам тозып бара жатқандай көрінеді маған. Жә, достым. Жүріңіз. Әңгімемізді осы жерден тамамдап, біраз серуендеп қайтайық.